Сәлеметсіз бе, оқушылар? Әдебиет оқу сабағын бастаймыз. Уақыт бөлімі. 28-ші сабақ. Жыл санау. Сұрақ қоя аласың және жауап білесің. Бірінші тапсырма мәтінді оқы. Ертегі жыл басы. Қазақтың есептерінде жылдан үлкен мүшел дегендер бар. Мүшел 12 жыл болады. Сол жылдардың аттары әр хайуанның аттарына ұқсайды. Мысалы, әуелі жыл мүшелде тышқан, екінші сиыр. Одан соң барыс. Қоян, ұлу, жылан, жылқы, қой, мешін, тауық, ит, және доңыз. Сол жылдарды білетін қазақтарға кісінің қай жылда туғанын айтса, адамның жасын тауып береді. Бұрынғыдан қалған сөздер бойынша сол хайуандар жылбасы болуға дауласыпты. Сонда жыл қайтыпты. Мен адам түсінемінсе, алысын жақын етемін. Менің күшімді көреді, сүтімді ішеді, қылыма шейін арқан жебеседі. Адамға менен пайдалы амал жоқ. Жыл ағасы мен боламын дейді. Түйе айтты, сен адамның жұмысын жасайсың, арпа сұлы шөбі асайсың, тамағың үшін құл болдың. Міне, мен сен көтер алмайтын ауырды көтеріп, неше айлық алыс жолдарға барамын. Аш болым деп арпа сұлы сұрамаймын. Көде болса көде, жуса болса жуса, не кезгесе соны қорек етіп, табылса су ішіп, табылмаса шөлде жолда жүре беремін. Жыл басы болмаған лайық дейді. Сыйыр айтты, адам егін ексе, менімен егеді, сүтімді ішеді, құртпай алады деп. Қой айтады, мен болмасам қазақ үйін немен жабар еді, жүрінді алып киіз істейді, жабағыммен киіз тігеді, арқан жібеседі. Сүтімнен құртмай алады дейді. Ит айтты, мен болмасам сендердің көбіңді не ұрлап, не қасқыр жеп тауысар еді. Сендердің баршаларының мен бақташымын. Дұшпан көрінсе үріп абалап, иеме хабар беремін. Тауық айтты, мен болмасам кісі ете тұрып жұмысына бармай ұйықтап қалар еді. Мен таңертең тұрып шақырып хабар айтамын. Таң атты деп. Көп отырса жұмысына қаларсың, жатар уақыт болды деп түн ортасында шақырамын. Кеш болса тағы шақырамын, мезгіл болды деп дейді. Тышқан не айтарын білмей тұрды да, бір түрлі қолы қойдап жиылған көпке айтты. Ол таласқанмен ешнәрсе өнбес, күнді қарап тұр алды да, кім бұрып көрсе сол жыл басы болсын дейді. Түйе өзінің бойына сеніп, менен бұрын кім көреді деп тышқанның сөзін қостап, бәрі қарап тұрады. Біраздан соң тышқан жорғалап түйенің үстіне шығып, өркешінің басына мініп отырады. Одан соң күнді көрінен бәріне бұрын тышқан көріп хабар беріп жыл басы болған екен. Түйе бойына сеніп жылдан құр қалады деген сөз осыдан қалған. Бабалар сөзі 179-73 том. Екінші тапсырма жыл 12 айдың қазақша атауларын ата. Тышқан, сиыр, барыс, қоян, ұлу, жылан, жылқы, қой, мешін, тауық, ит, доңыз. Үшінші тапсырым мәтіннің негізгі ойына сай келетін ақыл сөздерді ойластыр. Керіскеннің кесірі келген бақты кетірер. Төртінші тапсырым мәтінге сүйеніп әр жылды сипаттап айтып береміз. Бесінші тапсырым бөлімнің қалай аталып тұрғанына зер сал. Төмендегі сөздер қатарын толықтыр және түсіндір. Жыл, ай, күн, апта, ғасыр, уақыт. Алтыншы тапсырым ертегі бойынша 5-6 сұрақ құрастырып жауап беріңдер. Мүшел дегенді қалай түсінесің? Мәтінде қандай жануарлар туралы айтылған? Хайуандар не үшін дауласады, тышқан қандай қулық ойлап табады, әр жылдың атауын дұрыс әр ретімен білесің бе? Сабағымыз аяқталды, сау болыңыздар!